Саламатсыздар ма оқушылар? 6 сынып математика тура пропорционал тәуелділік тақырыбы бойынша оқулықтағы 117 есепті шығарайық. Жұмыс өнімділіктері бірдей 3 станокта 3 минутта 9 сақина дайындалады. Осындай 6 станокта 24 сақина неше минутта дайындалатынын табуымыз керек. Енді 3 станок 3 минутта десе екеуін көбейтеміз, 3 минутта 9 сақина дайындайды. Осындай 6 станок қанша минутта 24 сақина дайындайды екен. Енді мына 3 пен 3-ті көбейтем, 9 бөлшектің бөлімінде 6х тең 9 бөлінген 24 деген пропорция қараймыз. Енді пропорцияның негізгі қасиеті бойынша 6х пен 9-ды көбейтіп 9 пен 24-ті көбейтем. Екі жағында 9-ға қысқарту болады. Сонда 6х тең 24 деген теңдеу шығады. Х табу үшін 24 алды ойлайм. Сонда 6 станокта 24 сақина 4 минутта дайындалады екен. Жауабы 4 минут болады екен. Минут деп жазбайын. Келесі 118 есеп. 4-тігінші 15 күнде 20 көйлек. Ол да сондай сияқты. 4-тігінші 15 күнде 20 көйлек тігеді. 20 көйлек тігеді. Өнімділігі осындай 2-тігінші 9 күнде қанша көйлек тігеді? Пропорция қарайық, яғни 4-15-ге өйдем 60 бөлімінде 18 тең 20 бөлінген х деп пропорция қарам. Пропорцияның негізгі қасиеті бойынша 60-ты х-ға көйтіп, 18-ді 20-ға көйтіп теңестірем. 60х тең 18-ді 20-ға көйтсем 360 болады. 360-ты 60-ға бөлсем менде 6. Сонда жауабы 6 көйлек тігіледі екен. 6 көйлек. Мына есептің жауабы болып табылады. Келесі қарай. 119 есеп. Шаруашылық бірлестігінде әрбір 34 бас малдың 14-і сиыр дейді. Яғни 34 бас малдың 14-і сиыр дейді. Жалпы мал басы 272. 272 мал басы қанша сиыр екен табу керек. Және әрбір 16 сиыр 25 жайылымдық жердің шөбін жейді. Шаруашылық бірлестігінде барлық неше сиыр барлық сиыр неше гектар жердің шөбін жейді. Бізде барлығы 272 бас болса, қанша сиырдың несін табу үшін пропорция қаралады. 174 бөлінген 272 тең 14 бөлінген х деп 34-ті х-ға көйтіп теңестірем, 14-ті 272-ге көбейтіп. Әрі қарай х-ті табу үшін 14 көбейтілген 272 бөлінген 34 деп мына жерде қысқартайық. Мына екеуін қысқартайын. 2-ге қысқартам, мында 7 қалады. Мына 2-ге қысқартсам 17. Әрі қарай 7 көбейтілген 272 бөлінген 17 тең болады, 112 тең болады. Барлық сиыр сонда 212 сиыр бар. Енді әрі қарай 16 сиыр дейді. 16 сиыр 25-ға жайылымдық жердің шөбін жесе, 112 сиыр қанша гектар жердің шөбін жейтін табу үшін тағы да пропорция қарам. 16 бөлінген 112 тең 25 бөлінген х деп 16х тең 25 көбейтілген 112. Сонда х-тің мәні 175. Яғни 175 жердің шөбін жейді екен. Есептің жауабы болып табылады.